Бұл өңірде қар қалың, қазір коммуналдық мекеме қызметкерлері, пәтер иелері кооперативтері тыным таппай жұмыс істеуде. Десекте, облыс орталығындағы көпқабатты баспаналардың шатырындағы қар уақытында тазаланбағаннан бірнеше үйдің төбесінен су кеткен. Қазір облыс орталығында жайық таза, қала серіктестігінің 150 техникасы жеке компанияларға тиесілі көліктер күндіз-түні жұмыс істеуде. Ал пәтер иелері кооперативтері өздеріне тиесілі аумақты шатырдағы қарды дер кезінде тазартуға жауапты. Жәңгірхан көшесіндегі 11-ші үйдің тұрғындары күн жылынса төбеден сорғалай аққан сумен алысады. Электр желілері тұйықталып бірнеше рет өрт шыға жаздаған. Бұрын енді люстрадан су аққанда тазе қоятын едік, шеле қойып амалдайтын едік люстрадан аққан суды. Ал қазір биыл 15 күн болды, мына стенадан кетіп жатыр. Бұған білмеймін енді, мына кептіру үшін бүкіл жаз уақытымыз кететін шығар деп отыр. Мынаған ремонттың да уже жағдайы келмейтін сияқты. Жататын жер жоқ, кілем төселмегесін төсек те салып жата алмайтын жағдайға келдік енді. Баламыз ана жерде, қызымыз мына жерде, соны кішкентай ғана бөлмені қазір сол бөлмеде жатырмыз ал. Тіпті ешқандай төсек салатын жер қалмай қалды енді шындығы керек. Әркім өз пәтерінің ішін шама шарқынша жөндегенмен шатырды өз есебінен жабуға мұндағылардың қалтасы көтермейді. Сондықтан олар тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын жаңғырту бағдарламасына қатысуға келісіп отыр. Тек қажетті құжаттар дайын емес. Геолог пәтер иелері кооперативі төрағасының айтуынша бірде бір рет күрделі жөндеу көрмеген үйдің шатырын ауыстыру керек. Жәңгірхан көшесіндегі 11 үйдің, Чапаев дивизиясындағы 3-ші, 2-ші, Лениниядағы үйлердің төбесін қардан тазаладық. Биыл қар көп, күн біресе жылынып, біресе суытып тұр. Қала әкімі мұндай оқиғалар пәтер иелері кооперативі өкілдерінің жауапсыздығынан болады дейді. Мәселен, кеше Сергей Тюлейнин көшесіндегі үйдің шатырынан қар құлап, бірнеше көліктің шынысын шағып, темірін майыстырып тастаған. Строго наказать этого председателя КСК, во-первых. Пәтер иелері кооперативінің төрағасын қарды уақытылы тазаламағаны үшін міндетті түрде жауапқа тартамыз. Және келтірілген шығынды өтеуі тиіс. Ол үшін көлік иелері арыз шағымын жолдауы керек. Биыл тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын жаңғырту бағдарламасы аясында шаһарда 8 көп қабатты үйдің шатыры ауыстырылады. Гүлден Аюпова, Нұрлан Идиров, Ербол Мыңдығалиев, Алтынбек Абделов, Ақжайық арнасы.